әке көрген оқ жонар мамлют ауданындағы новомихайловской екі 2003 серіктестігінде әкелі балалы помозовтар еңбек Олына үлгі александр михайлович береке тұрақтылықта деген ұғымды ұстанады осында 20 жылдан астам уақыт бойы адал тер төгіп келе жатқан азамат механизатор у меня посевной комплекс менің жұмыс орным егіс таласы көктемде де жазда да күзде де танаппасынан басынан шықпаймыз егеміз өндейміз, орамыз мол нәтижесін көргенде қуанамыз адал еңбектің жемісі тәтті серіктестік дәнді және майлы дақыл өсірумен айналысады біз үшін жұмыстың қиын әрі қобалжулы кезеңі күз кезі өйткені жайқалып өсіп тұрған астықты жаңбырға бергізбей уақытында жинап алу керек айдос Әбілев андреевканың азаматы бұл да мамүлют ауданы асхат агро серіктестігінің агрономы астық өсірудің бабын білет. біліктіліктің нәтижесінде биыл мол өнім алған агроқұрылым жеті жетім гектардан астам жері бар күзгі ораққа елуге жоқ жұмышы қатысыпты Постапанны стопам наверное Мені мамандық таңдауыма әке мәсер етті ол кісі өмір бойы ауыл шаруашылығы саласында бригадир болып жұмыс істеді қызметім өзіме ұнайды еңбегінің нәтижесін көргенде кәсіп таңдағанына өкінбейсің агроном ретінде тәжірибем аз емес салада 2014 жылдан бері тер төгіп -те келемін осы жерге арнайы шақыртумен келдім мамлют ауданында өз сүйген диқандар көп оған нәтиже дәлел биыл аудан еңбеккерлері жүз гектар жерге егін егіп гектарына 22 екі центнерден өнім жинаған Мадина Хаби, Валерия Сиваш, Матвей Колесников, МТРК.